Алматының аспанымен астасып жатқан сырт көзге сұр ғимарат. Ал шындығында білсеңіз, мына ғимараттың ішінде 1,5 миллион дерекқор бар. Мемлекеттің мұрағаты неден басталады? Алматының айтылмаған тарихы дәл қазір. Оңтүстік Астананың бірнеше шағын көшелерін біріктіріп, Абай даңғылының бойындағы алып аумақты алып жатқан ғимарат орталық мемлекеттік мұрағат. Қабырғасы тынып тұрған тарих. Қазақстан Республикасы орталық мемлекеттік архивінің тарихына келетін болсақ, бірінші біздің архив 1921 жылы Орынбор қаласында екі ресейдің архивімен бөліну арқылы құрылған болатын. Орынбор қаласынан кейін қазақ халқының астанасының ауысуына байланысты Қызылорда қаласына көшірілді. Кейін осы Қызылорда қаласынан Алматы қаласына көшірілген болатын. Енді осы Алматы қаласына көшірілген кезде де әрине бұл өте сол жағдайларға қатысты бұл құжаттардың әрі-бері көшірілген өзі бір үлкен мәселе болды. Ғимараттың соғылу жайлы аңыз көп. Ел аузында бас мұрағатты соғыстан қалған жапон тұтқындары салды деседі. Бір қызығы мемлекеттің әлеуметтік, саяси, мәдени өміріне қатысты деректің бәрін қойнына жиған мекеме құрылысына қатысты бірде-бір құжат сақталмаған. Дегенмен алғашқы деректердің жиналып бас қосуына алаш арысы қоғам қайраткері Сәкен Сейфуллиннің еңбегі зор болғаны анық. 1923 жылы ол кісілердің жарлығы бойынша барлық Қазақстанға қатысты бүкіл облыстық деңгейде жатқан барлық құжаттардың барлығы бір орталыққа жинақталсын деген үлкен хат жолдайды. Осы хаттың негізінде осы біздің мұрағат жаңартын құжаттармен толықтырылады. Оның ішінде айтып өтетін болсақ, бұл мысалы Бөкей ордасының тарихына атап айтуға болады. Сол кездегі Бөкей ордасы дейміз, бұнда барлық мынау Жәңгір ханның тұсындағы оның алдындағы хандардың біздің батыс өлкеміздегі құжаттардың барлығы осы архивке келіп түсті. Сонымен қатар Ақмола дейміз, Семей дейміз, өзіміздің осы Жетісу, осы жердегі барлық архивтердің бәрі бір жерге жинақталды. 1919 жыл Орынбор қаласынан бастап барлық деңгейдегі басқармалар негізінде құжаттар жинақталды. Ақтар мен қызылдар арасында қақтығыста маңызды қордың басым бөлігі талан-таражға түсті. Төте жазу әліпбиіндегі мол мұра байкулактардың дүниесі ретінде өртенді. Басқа-басқа мемлекеттік мұрағатта Алматы шаһарына қатысты дерек көп. Басқармалық құжаттарын парақтасақ, сол кездегі халық саны, әртүрлі қалалық басқарма басшылары толып жатқан хаттамалар табылады. Бұл енді бұл құжаттарға тоқталсақ, осы қазірге дейінгі бұл ғимараттар бізде сақталған. Бұл Алматы қаласындағы салынған мынау үйлердің, ғимараттардың бұл жобалары, проектілер дейміз, жобалары. Мысалы, мына жерде біз тоқталатын болсақ, қазіргі мынау Американың жаңағы елшілігі тұрған мынау ғимараттар, иә, бұның барлығы 1900 жылдары салынған, қарап отырсаңыз, мінекей. Оның барлығын біріншіден бұл ғимараттарды әскери губернаторлардың бекітуімен жасалды. Әрбір бізде қазақ жерінде отарлық мемлекет, енді сол кездегі Ресей империясының отары болғандықтан барлық құжаттарда, барлық бізде басқару жүйесі бұл әскери тәртіпте жүрді. Көне шаһар құрылыстары әскери жарлық негізінде жүзеге асқан анық. Құрылыс жобаларын әскери генерал-губернаторларға тиесілі инженерлер сізді. Верный көпестері, әйелдер мен ерлер гимназиясы жайлы толыққанды мағлұматтың бәрі осында. Алашардақтылары Тынышбаев, Бокин, тіпті қайраткер Фрунзеңізде осы гимназияны бітірген болып шықты. Орталық мемлекеттік мұрағаттағы алғашқы құжат плацмайор Угрюмовтың Жоңғарияға сапары 1731-32 жылдардың кезі хат алмасу ретінде жазылған. Орыс тіліндегі жазу үлгісінің грамматикалық, стилистикалық сипаты бүгінгіден әлдеқайда бөлек. Это какой-то немецкий город уже, видите? Контрольный полет по кругу. Видите? Полет по кругу. 13 упражнений. Ләзәт Сүлейменқызы мұрағаттың отымен кіріп күлімен шығып жүрген қызметкер. Аттай 40 жыл бойы әр күні сарғайған құжаттарды ақтарумен өтеді. Өзде соған үйренді. Санаулы сәт көне деректі парақтамаса отыра алмайды. Өзгелер сынды басында жұмысқа аз уақыт тәжірибе жинаймын деп келген рас. Бойжеткеннен осы ғимаратта зейнеткерге айналғанына өкінбейді де. Ойлағам алдында кішкене жұмыс істеп отырамын да, кіші содан кейін енді мені комсомолға да шақырды, басқа мекемелерге де шақырды. Сондай мынау мұрағат жұмысын мынау маған зерттеу жұмыстарының ішінде ұнайды. Сол құжаттардың ішінен бір азаматтардың мәліметтерін табуға, мекемелердің тарихын зерттеуге 33 жылдай
мемлекеттік орталық мемлекеттік кинофото және дыбыс жазулар мұрағатында жұмыс дегенде мен өзім қазір айталам, аудиовизуалдық құжаттар Қазақстанға қатысты, оның бәрін білем деп. Орталық мұрағатта қазір 12 бөлім жұмыс істейді. Оу бастан 3 негізгі сала құрылды. 1900 жылдың басында құжаттар, кинофото деректер, жобалық сызба нұсқалары топтастырылды. Жеке қор 1959 жылдан бастап жұмысын жүргізуде. Мынау мұрағат қоры. Орталық мемлекеттік мұрағатта дәл осындай 20 бөлме бар. Әрқайсында 320 жеке іс сақталады. Яғни мына қораптар тізіліп тұрған жерде 120 мың құжат бар. Келесі бір мемлекеттік мұрағаттың қорабы Мұхтар Омарханұлы Әуезовке тиесілі. Яғни мына қораптың ішін парақтап көрсек. Әуезовтың өз қолымен жазылған «Хан Кене» пьесасы, бірінші, екінші, үшінші актысы өзінің қаламсабымен жазылып қайта түзелген дүниелер. Ләззат Сүлейменқызы 40 жыл қызметтің 30 жылдан астамын аудиовизуалды деректерді жүйелеумен өткізді. Мына қағаз қораптардағы елге танымал қоғам, мәдениет, саяси қайраткерлердің қайсысының дауысы қандай және қайда екенін жазбай таниды. Мемлекет құрылымына қатысты бар маңызды фото деректер көз алдында күнде кадр болып өтіп жатыр. Сенсеңіз сүреде саусақ тимеген, әлі күнге жан баласына белгісіз құпия құжаттар бар. Қатаң құпия, орталық мемлекеттік мұрағатта дәл осындай мөрі белгіленген 700-ден аса мемлекеттік маңызын жоймаған аса құпия құжат жасырынған. Қажет болса, 500 жылға дейін сыр ашылмай жатады. Сөреде сарғайған құжаттар арасында қарабайыры жоқ. Әрқайсы өз заманның оқиғасымен маңызды. Белгілі қайраткерлердің қолтаңбасы бір төбе. Арасында ел біле бермейтін Латиф Хамидидің Күләш Байсейітоваға жазған хаты. Пастернактың күнделігі қызықты. Гагариннің қолтаңбасы, Марс Трафик деген космонавт болған қазақстандық өзіміздің жерлесіміз сол кісіге жазған хаты. Сол Гагариннің өзінің мынау бейнесі қандай, сол өзінің жазуы да сондай бисер сияқты деп айтуға болады. Енді Ановтың қорында, ол енді белгілі қазақстандық жазушы, сол кісінің қорында біз Борис Пастернактың хатын тауып алдық. Ол кісі сол Борис Пастернакқа ұсыныс жасап, өзінің төрт өлеңін бір Қазақстанның журналдарында нетуге ұсынған. Орталық мұрағаттың мол мұрасы ер азамат етігімен қан кешкен сұрапыл жылдарға арналады. Қайсар қаламгерлер Әзілхан Нұршайықов, Әбдіжәміл Нұрпейісов, партизан Қасым Қайсеновтың қаламсабынан туған жазбалар, Мәліктің сапарнамасы, Батыр Бауыржанның батыл бұйрығы бәрі осында. Мынау белгілі сарбас Мәлік Ғабдуллиннің сұрапыл жылдары Бауыржан момышұлына жазған хаты өзінің түпнұсқасы. Қымбатты Бауке деп латын әліпбиінде жазылған. Бір қызығы, Бауыржан момышұлы өзінің Мәлік бауырына «Қымбатты менің қара тентегім» деп қалжыңпаз хат жазған екен. Екі сарбаз арасындағы хат 1943 жылдан 1964 жылға дейін жалғасқан. Оның бәрі орталық мұрағатта сақталып тұр. Тарихи құжаттарда тура мағынасына сақтау аса маңызды. Құнды деректер үшін ауа температурасы бір қалыпты болуы міндет. Мұрағат қорында тұрақты 50% ылғал, ауа 18 градус жылылықтан аспайды. Сіздер шаң бастай ма? Шаң туралы айтып жатыр, шаң ол күнде сүртеді, бұл кісілердің қазандық күні болады. Жеке қорға алғаш келіп түскен құжат қаламгер Ілияс Есенберлиннің өлеңдері. Одан бері 500,000 аса танымал тұлғалардың тағдырына қатысты құнды дерек мына сөреден өз орнын тапты. Бұрын мемлекетке маңызды ақпаратты үкімет сұраныспен алса, қазір қоғам қайраткерлері көзі тірісінде өздері әкеліп табыстайды. Енді мынаны айтып кетсек, және мынау Бибігүл Ахметқызы Төлегенованың жеке қоры біздің мұрағатымызда сақталған. Ол енді өздеріңіз білесіздер, Қазақ СССР-нің және КСРО халық артисті. Сондай ол кісінің қазір көзі тірі. Ол кісімен даже сөйлесіп қойғанбыз, мынау 80-ші жылдары алған қоры. Қазір жалғасын аламыз. Енді міне қараңыздар, қандай ол кісінің мынау суреті. Мынау 1995 жылғы сурет екен. Уже почти 20 жылдан асып кетті. Екінші суреті де Бибігүл апамыздың қандай өзінің сұлу екенін мәлімет мал.
Жек адам, яғни танымал қоғам қайраткерлер туралы мәліметтерді мұрағат тегін қабылдайды. Бұрын заман сыпай болды. Танымалдығынан адам ялса, қазір өзгемес өзім айтам өз жайымды дейтіндер көп. 1,5 миллион құжаттар сақтаймыз. Оның ішінде маған енді қайсы жақын, қайсы жылы, қайсы деп айта алмайм. Әр құжаттың сақталғанда біздің орталық мемлекеттік мұрағатына түскен кезінде ол сараптама комиссиясынан өтеді. Сараптама комиссиясынан өткенде сол революцияға деген құжаттар, олар барлығы өте құнды деген грифті. Енді аудиовизуалды құжаттардың ішінде біз одан да өте құнды деп сараптама комиссиясынан өткіземіз. Енді осы мұрағатта сонша жыл істегеннен кейін мұрағат саласында бүкіл құжаттар маған өте құнды сияқты, оны бөле алмаймыз. Әлбетте ұсынғанның бәрін ала бермейді. Орталық мемлекеттік мұрағатта есімін қалу үшін алдымен елге еңбегін сіңіру керек. Сырттан келген адамға әр құжат сарғайған бір парақ қағаз болып көрінеді. Ал мұрағат қызметкерлеріне жарты беттерек ұлттың ұлы тарихы. Қатарда құжаттар деп біреуінді айтуға болмайды. Себебі бұл қазақ халқының тарихына қатысты дүние. Және де кезең-кезең бойынша, мысалы біздің тарихымыз толықтыратын бұл, мысалы 17 жылғы революцияға дейінгі, Қазан революциясына дейінгі құжаттар. Ол жерде 772 дей қорлар бар мысалы. Олардың өзіндік ерекшелігі, бұл мысалы қазір Қазақ хандығын тойладық, я былтыр. Осы жөнінде біраз хандардың, сұлтандардың ол кездегі зиялы қазақ азаматтарын жарыққа шығару мәселесінде оның да көмегі бар. Оның ішінде мысалы біз алаш азаматтарын ерекше аламыз, өйткені олар кеңес үкіметті тұсына да кейін өтті ғой. Орталық мемлекеттік мұрағатқа құжат өткізу не қажетті ақпаратыңызды алу су тегін іске асырылады. Ал ТМД бойынша бізден өзге мұндай мекеменің бәрі ақылы қызмет көрсетеді. Мәселен, Петербордың Ресей мемлекеттік тарихи мұрағатынан көшірмелерді биыл 3 миллион теңгеге сатып алды. Тек шетелдік азаматтарға мұрағаттан қандай да бір мәлімет алу көлеміне қарай 6 жылдан бері ақылы. Оған да шүкір дедік. Әйтпесе жұрт арасында соңғы кезде ата тек шежіресіңіз деп осы ғимаратқа бас сұғушылар жаппай көбейген. Қаржы мынау банк саласында жұмыс істеген азана Лапиндерді айтуға болады. Соның кісінің бір қызы келген болады, ол кісінің өзі үлкен жасқа келіпті. Сонда сол кісінің құжатын тауып берген кезде ол кісінің әсері жаңағы кісінің өзінің де баласы ретінде ол кісілер репрессияға ұшыраған ғой. Жаңағы өзінің аты да тұр екен, соны көргенде айғайлап жылағаны бәрі есімізде. Ондай жағдайлар көп. Енді біздің қазақ негізі былай жақсылыққа қарай ұмтылатын халық қой. Оның қарапайым қазақтың өзінде әр жақ тегінде бір сондай бір құтыреттілік, сонымен қатар бір зиялылық бар. Мұрағат болған соң оның жұмысы құнды құжаттарды сақтаумен шектелмейді. Олар ғылыми айналымға түсуі қажет. Айтпағымыз осы бір алып ғимарат есігін болашақ ғалымдар, зерттеушілер, өлкетанушылар арса құшақ жая қарсы алады. Бұл қайта қалпына келтіру бөлмесі. Кемінде ғасырдан астам тарихы бар құжаттар тез бүлінгіш келеді. Маманның қолында 1884 жылға тиесілі дерек. Көз алдыңызда жыртылуға шақ қалған шіркеу метіркесінің ғұмырын ұзартуда. Болашақта сақтандыру және пайдалану қорын жасау жоспарда тұр. Дегенмен осы жерде мегабайт, терабайт сынды алпауыт ақпаратты сақтауға күші жететін технология алдында мұрағаттың қарсы тұрар қауқары қаншалықты деген сауал тіл үшін оралды. Орталық мемлекеттік мұрағат ол қажет болу керек. Мемлекет мұрағатсыз өмір сүруге мүмкін емес деп біз ойлаймыз. Біздің мұрағаттарымызда Қазақстан халқының, Қазақстанның тарихы, жаңа айтып кеттім ғой, 18-ші ғасырдың 30-ші жылдарынан бастап сақтаймыз. Ол ертең жаңа технология келе ме, тағы да басқа келе ме, тұпнұсқалардан басқа, олардың мерзімі қандай болады? Мысалы, бізде дискета болды ғой, олар қазір дискетаны біз оқи алмаймыз, компьютердің несі жоқ. Енді біздің өзімізде қазір жабдықтар алдық, электрондық архив жасаймыз деп. Енді оның сол программасын, бағдарламасын жасап жатырмыз. Мұндағы әр қағаз дәйекпен сөйлейді. Сарғайған бір парақтың артында тағдыр, тұлға, мемлекеттің тарихы тұр. Бұл Исатайдың Жәңгір ханға жазған хаты, ал келесіде старшындардың жазған үшбу сәлемдемелері. Мұнда Жәңгір ханның түпнұсқа фотосы қойылған. Мұна бір сөреде алаш арыстарының верні гимназиясын бітіргендегі мектеп аттестаттары қойылыпты. Қалай десек те, уақыт зымырайды, мұнда тарих тек мұрағат тілімен сөйлейді. Бұл тарихқа толы Алматы.